Республикалық және халықаралық байқаулардың лауреаты, дәстүрлі әнші, композитор Әмірханов Қанат Қуанышұлы 1985 жылы 1 қарашада Алматы облысы, Алакөл ауданы Жанама ауылында дүниеге келген. Жанама орта мектебінде оқып, 9 сыныптан кейін Алматыдағы Жүсіпбек Елебеков атындағы Республикалық эстрада цирк колледжін Қазақтың майталман тұлғасы, дәстүрлі әнші, профессор Қайрат Байбосыновтың класы бойынша бітірді. Колледж қабырғасында жүріп, сазгерлік өнерімен көзге түсті. Бүгінде оның әндерін республикаға есімдері белгілі әншілер орындап жүр. Сағынышым қаз боп ұшып кетті саған, соны қарсал деген еркелігі, назы, махаббаты қоса айтылады текстіне. Сол әннің мәнері, соның мына ұлттық үлгідегі әндердің иірімдері өте жақсы өзінің үлесін икемін тапқан. 2008 жылы Құрманғазы атындағы Қазақ ұлттық консерваториясын Арқаның әншілік мектебі бойынша тәмамдады. 2007 жылы өткен Нұрғиса Тілендиевтің құрметіне арналған Кел еркем Алатауың атты халықаралық шығармашылық конкурсының лауреаты атанды. Қанат Әмірханов атанам, нар тұлға, жаса қазақ елі, күрсінбеші, жырым көп әлі менің жазылмаған, өмір жайлы, маржаным, қарындасыма, ақ мамық еркем, сағыныш, ала көлім, сен де мені сағынарсың бір күні, сезім, тағы басқа әндердің және бүлдіршін атты күйдің авторы. Мен Қанаттың шығарған әндерінің көптеген бөлігінен мен Қазақтың сайын даласын елестеттім. Мен мөп-мөлдір ала көлді көрдім. Мен шыңырау шыңға ектіреген хан тәңірді көрдім. Алатау Қаратауды көрдім, Алтай Атырауды көрдім. Бұның барлығы сырлы әуен, бұның мақамының өзі, ерімдерінің өзі, гармониясының өзі тұнып тұрған біздің таза қазақ әуен. Еңбек жолын Алматы қаласындағы нөмірі 17 мектеп-интернатында музыка және өнер пәндері мұғалімі ретінде бастаған. Қазіргі уақытта Қазақ ұлттық аграрлық университетінің мәдениеттану кафедрасында дәстүрлі ән бөлімінің жетекшісі ретінде ұстаздық етіп келеді. Қанат Әмірханов университет қабырғасында жүріп, қоғамдық мәдени шараларға белсене араласып, концерттік бағдарламаларды үлкен сахнаға шығару ісіне өзіндік үлес қосуда. Осы бір өнер иесінің алдыңғы буын ағаларына қарап бой түзеп, ертеңіне сеніммен қарап, қазақ ән өнерінің ұлттық бағытты дамуына өз үлесін қосып, жаңа белестерге қанат қағып келе жатқаны қуантады. Бүгінде әнші ұстаздың Жұбатыр Нұрдәулет, Ұлпан Жеңіс, Баян Ержан, Талғат Төлеген сынды шәкірттері бірқатар өнер байқауларында жүлделі орындардан көрініп жүр. Қанаттай ұлдарының ел аузына ілігіп, келі сахнада табыстарға жетіп жүргеніне әкесі Қуаныш пен анасы Зейнехан қандай қуанса, Әсет пен Саматтай бірге туған бауырлары да балашағаларымен сондай қуанады. Өйткені олар мұны әулет абыройған емес, үлкен өнердің мерейі деп қабылдайды. Ал Қанаттың өзі де өнегелі отбасының ұйытқысы. Сүйікті жары Маржан екеуі Нұралы, Рәбия, Мадина есімді балапандарын өсіріп отыр. Негізгі кештің мақсаты бойымдағы бар талантты халыққа ұсыну, көрсету. Аржан халық өзі сараптайды, халық өзі сыншы бағасын беріп жатар. Дегенмен де мынау теңізге тамшыдай болса да бір үлесімді қоссам деген оймен айту жасап жатқан тірлік. Өнер теңізіне тамшыдай болса да өз үлесімді қоссам деп жүрген Қанат әуелете ән салып, күмбірлете күй тартқан өзін бесігінде құндақтап, толқынына тербеген атақты Алакөлдің айдынында алқынбай құлаш сермеп келе жатқан шабыт музыкасы көз алдыңызға келеді. Ендеше әнші Қанаттың қанаты талмасын деп тілейік.